бізге жарма қорабы берілген осы қорап бетінің ауданын табу қажетпіз жалпы алдыңғы видеоларда фигураның бетін тауып үйренген болатынбыз Мысалғы, мынау фигураның бір беті болып табылады мынау екінші беті демек біз фигураның әр бетінің ауданын тауып қосатын болсақ жалпы фигура бетінің ауданы шығады Қанеке солай істеп көрейік мысалы фигураның мына бір бетін алатын болсақ бұл фигура тік бұрышқа жатады бізге өлшемдері беріліп қойыпты мына қабырғасы 20, екінші қабырғасы 10. ауданын табу үшін осы екеуін көбейту қажетпіз яғни 20 сантиметр көбейту он сантиметр 200 сантиметр квадратты береді демек мына бетінің ауданы 200 см сантиметр квадрат суретке жақсы мән беріп қарайтын болсақ дәл осындай тағы бір беті бар ол міне мына артқы жағында бұған қарама қарсы орналасқан демек оның да ауданы 200 сантиметр квадратты береді осында жасып қояйын бізде 200 см сантиметр квадрат ауданнан екі бет бар енді келесі мына бір бетін алайық бұл беттің ауданын табу үшін қабырғаларын білу қажет мына қабырғасы 10 сантиметрді береді енді мына қабырғасының өлшемі қажет бұл да берілген екен мына қабырға мен міне мына астыдағы қабырға параллель демек мына қабырға 3 сантиметрге тең 3 сантиметр және 10 сантиметр демек бұл бетінің ауданы 30 сантиметр квадрат және қарасаңыздар осы бетіне қарама қарсы асты жақта дәл сондай бет бар екеуі бі бір біріне тең демек асты жақ бетінің де ауданы 30 сантиметр квадратты береді демек бізде 30 см квадраттан екі бет бар енді соңғысы осы бетті қарайық бұл бетінің ауданын табу үшін бұның да қабырғаларын білу қажетпіз бір қабырғасы белгілі үш енді екінші қабырғасын табу қажет бұл да белгілі екен себебі мына қабырғаға параллель міне мына жақта түзу сызылған 20 сантиметр деп демек мына қабырғада 20 сантиметрге тең онда мына бетінің ауданы 20 көбейту үш алпыс сантиметр квадрат болады және бұл бетке де қарама қарсы дәл сондай мына жақта бет бар ол да 60 сантиметр квадратты береді демек осында жазайын 60 сантиметр квадрат 60 сантиметр квадрат Мұна жазған өлшемдер бұл фигураның беттерінің аудандары бізге тапсырма бойынша фигура бетінің жалпы ауданын табу қажет ол үшін осы өлшемдерді қосамыз есептеп жіберейік. мұна жақта 0 түседі. 003366 18 8-ін жазамын бір ойда. 2 2 4 ойдағы 1 мен 5-ті береді. Демек, қорап бетінің ауданы 580 см квадрат екен.